Мен кәсіпкермін. Дәл осындай атаумен кәсіпкерлер палатасы бастаған жоба жүйелі түрде жүзеге аспақ. Іскер әйелдер кеңесінің бастамасы аясында Шымкент қыз-келіншектер тігін шеберханасында арнайы курстан өтіп жатыр. Жасы мен жасамысы да қатысып жатқан сабақта қыз-келіншектер тігін тігіп, киім пішуді үйренеді. Нилюфар Сайдуллаева жеті баланың анасы. Бесінші перзентін дүниеге әкелгенде киім кешеке қаржысы көп кететінін түсінген. Содан өзінің қолынан келетін қабілетін кәсіпке айналдырып тігін цехын ашқан. Ал бүгінде өзі сияқты қыз келіншектерге тігін тігуді үйрететін арнайы курсы бар. Мен өзім жеті баланың анасы болам. Соған себеп тігін білгеннен кейін өзімге жеңіл болды. Балдарға киім тігем, школьный форма тігем, спортивный костюм тігем, тренировкаларға киім тігем, постельный, перде, бәрі бүкіл бізде үйдегі киетін заттар бәрі сол қолданып, я біздің швейн цехта тігіледі. Себебі көп бала аналарға жәрдем береді, матерям, одиночкам жәрдем береді. Негізі ол жақсы, адам өзі құнарымен бірденге тауып істетін болса, ол жақсы ғой негізі. Жақсы заработок, үйге жәрдем береді. Бұл курста 120-дан астам адам оқып жатыр, оның 80-і жұмыспен қамту мекемесі арқылы, ал 25-і әйелдер кәсіпкерлігін дамыту арқылы тегін білім алады. Солардың бірі 27 жастағы келіншек Самал. Қазір мен шалбар дейді ғой. Шалбардың қазір лекаласын дайындап жатырмын. Осы арқылы уже біз дайын матаға сызып, уже өзімізге керекті фасонда кез келген шалбардың үлгісін жасай береміз. Бұл сызу үлгісін барлығын осы жерден үйрендіңіз ба? Иә, мен негізінде тігінге өте жоқ адаммын, бірақ осы практикалық сабақтың арқасында 5 күнде үйрен десем болады. Бірінші күні біз бірден юбка шықтық, тіктік, екінші күні оны толығымен тігіп бастадық. Уже үшінші күні, бүгін міне үшінші күн шалбардың лекаласын сызып, ертең уже шалбарды жасап шығарамыз, уже құдай қаласа. Бұл оқу орталығына қатысып жатқаныңызға қанша болды? Қатысып жатқаным бір апта болды. Даже бір аптаға жетпейді. Бір аптаға жетпейді, бірақ бір аптаның ішінде уже біз юбкамен шалбарды істеп жатырмыз. Негізінде тігінен өзім өте қорқан адаммын, бірақ осынша бір аптаға жетпей үйреніп алдым. То есть ол деген практиканы өте жеткілікті түрде өтеді бізге, практика плюс кәдімгі теория жүзінде оңай тәсілдермен өтеді, сол жағынан өте ұнады. Тігін курсына қатысудағы мақсатыңыз не жалпы? Тігін курсына негізгі мақсатым өзімнің балдарыма және өзіме керекті дизайндағы киімдерді оңай әрі тез дейді ғой тіге алу мақсатым. Кейіннен уже сатуға кішкене бел бұрсам деген ойдан, өйткені өзімнің бутигім бар. Сол бутикке басқа жақтан киім әкелмей, өзімнің эскизім, өзімнің брендімді шығару. Курсқа қатысып шеберлігін шыңдап жатқан кезекті қатысушы Ләззат Бегасилова. Ол екі апталық сабақта киімнің эскизін сызудан бастап, оны тігуге дейінгі процессін өткен. Оның айтуынша, кәсіби тігін тігуді кез келген жаста үйреніп алуға болады. Қазір мен мына юбкамның астын неме жасап жатырмын, абрилок жасап жатырмын, шет жағын астын қазір қайырамын. Бұл курсқа қашаннан бері қатысып жатырсыз? Осы екі апта болды. Өзім үйрену үшін, күнделікті өзім киімді өзім тігу үшін. Алдынан өзім қызығамын, тігетінмін, бірақ пішуді білмейтінмін да. Енді не үйрендіңіз бұл жерде? Енді пішуді бәрін үйреніп жатырмын. Бәлкі кейін енді зейнетке шыққаннан кейін бір өзім жекеменшік ашатын шығармын. Енді бір нәрсемен айналысу үшін де уақытым бекер өткізбеу үшін. Тігін тігу курсының түлектеріне жұмыс көп. Қаладағы шеберханалар мен тігін цехтары осында білім алған қыз келіншектерді арнайы сұраныспен алдыртатын көрінеді. Себебі кәсіби сапалы білім алған мамандардың жоғары жалақыдағы жұмысқа орналасуына мүмкіндік мол. Мұның барлығы кәсіпкерлер палатасының әйелдер бизнесін қолдау бағдарламасының арқасы. Бұндай қолдау, бұндай әйелдерге арналған арнайы курстар биылғы алғаш рет болуда. Себебі ол мемлекеттің қолдауымен, мемлекеттік бағдарлама арқылы биылдан бастап мен кәсіпкер деген направление қосылды. Ол направление ішінде әйелдерді қолдау орталығы арқылы бірнеше бағыттары бар. Оның ішінде жеті бағыттың ішіндегі біреуі ол сұранысқа байланысты, әйелдердің өздерінің сұранысына байланысты оқу курстары.
Оқу курстары қатысушының қызығушылығына байланысты ұйымдастырылады. Тігін тігу, аспаздық, массаж ісі мен маникюр сабағы да бар. Сондай-ақ сұранысқа сай әлеуметтік желі маманы, яғни SMM курсы да қарастырылған. Тегін қосымша білім аламын деген қыз-келіншектер кез келген уақытта кәсіпкерлік палатасының әйелдерді қолдауы орталығына жүгінуіне болады. Күнту Арынбек, Амантай Әуелбеков, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.